Доширак су аламыз, доширак су. Доширак еместер ма? Жоқ, жоқ, вообще алмаймын, рахмет. Доширак су аламыз, доширак. Жігіт, алса доширак, қарның ашып қалады ғой. Жоқ, вообще алмаймын дедім ғой жаңа. Су ал. Алмаймын, алмаймын, рахмет. Доширак ал. Алмаймын, алмаймын, рахмет. Қарның ашып қалса, менен көрме, түсіндің ба? Болды. Доширак су. Жігіт, жігіт. Не болды? Неғып қайта қайта келе бересіз? Сен қарның ашатын сияқты, доширак алсай, доширак екі бақ қалды, алсай. Ой, вообще алмаймын деп адамша айттым ғой сізге. Азаннан бері неғып зәһәріңізді шашып келе бересіз сен? Алмасаң, алмау іске, түсіндің ба? Аштан қал маған десең, түсіндің ба? Басына бір ұрайын ба? Заһарың шашып деп қояды ғой су. Ал, Еламан, қалай, аман есен жетіп алдыңдар ма? Ой, көке, несін айтасыз, жол деген ұзақ, әрең жеттік бар ғой. Ох ты, мама келді ғой деймін, мен барып есікті ашайын. Мамашка келді, мамашка. Біреу ақ қалды, ала салшы енді, мен үйге қайтайыншы, балам. И снова седая ночь, и только ей доверяю я.